облыс әкімі теміртаудағы газ жарылысынан зардап шеккен үйдің тұрғындарымен кездесті үй иелеріне пәтерлерін қалпына келтіру үшін көмек көрсетілмек теміртау қаласының әкімдігі уақытша тұрғылықты орынның шығындарын өзі өтейді тақырыпты ті тілші өрбітсін келесі аптада теміртаудағы газ жарылысы орын алған металлургтер көшесіндегі 5 қабат үйге қатысты қортынды дайын болады қазіргі таңда үш компания құрылысты техникалық тексеруден өткізуде қазақстан көпбейінді қайта құру және дамыту институты директорының айтуынша үй жөндеуге жарамды төтенше жағдай болған кіреберіс бөлшектеліп кейіннен қалпына келтірілмек Там на бірінші кіре берісте, үшінші қабаттың деңгейіндегі бір қабырғаны нығайту керек қабырғаны қатайтқаннан кейін осы подъездегі және басқа екеуіндегі пәтерлерге адамдарды кіргізе беруге болады қазір құрылысшылар қабырғаларды нығайта бастады сақтандыру шараларын өткізгеннен кейін тұрғындар үйге кіріп жеке заттарын алып кете алады жедел штаб тәулік бойы жұмыс істеуде бұл тұрғын үйдің 80 пәтерінде 155 адам тұрды оның ішінде 12 қарт пен 18 жасқа дейінгі 15 бес бала бар кездесу барысында шенеуніктер жүргізіліп жатқан жұмыстар туралы айтып тұрғындардың ұсыныстарын тыңдады мұндай жағдай күнделікті бола бермейді абырой болғанда адам шығыны жоқ сондықтан қазір мен сіздердің шұғыл шешімді қажет ететін мәселелеріңізді талқылағым келіп отыр келесі аптада екі подъездің тұрғындарын кіргізе береміз деп жоспарлаудамыз қазір қираған көп қабатты үйдің тұрғындарының бір бөлігі туыстарын паналаса кейбіреулері пәтер жалдап тұруда тағы біреулері теміртау политехникалық колледжінің жатақханасында қоныстанды барлық шығынды теміртау әкімдігі өтейді дейді шенеуніктер сонымен бірге пәтерлерді қалпына келтіру үшін тиісті көмек көрсетіледі аталмыш бес қабатты үйдегі төтенше жағдай 16шы тамыз күні болған сол кезде үйден 53 адам эвакуацияланды оның жетеуі бала еді салдарынан 4 адам зардап шекті оның үшеуі медициналық көмектен кейін амбулаториялық ем деугежіберілді ақнұр мырзатаева николай шевелев песін арна